шығыс қазақстан облысындағы зайсан ауданында 8 әкімнің әрқайсына жарты миллион теңгеден айыппұл салынған тіпті бір ауылдық округті басқарып отырған башқа қатысты қылмыстық іс те қозғалды ауыл әкімдері спорттық алаң салу кезінде мемлекеттік сатып алу мен құрылыс жүргізу заңдылығын бұзды деп айыпталған бірақ олар өздерін кінәлі санамайды әрқайсысына он миллион теңгеден бөлініп жұмыс тендер арқылы атқарылуы тиіс болған бірақ ауыл басшылары бұл соманы екіге бөліп бәрі бір кәсіпкермен келісімшарт жасаған айтуларынша ә әкімдер жоғарыдан түскен тапсырмаға сай әрекет етуге мәжбүр болған мен былайша айтқанда сол маманым келіп ана осылай әкім айтты осыны басқа жаңғұт деген неменеге береміз деп жатырмыз соған ана немеенің бәрін қайтарып алдық делоның бәрін сол жаңғұтқа береміз деп бұл мәселе бойынша нұр партиясының облыстық филиалы жандағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы қоғамдық кене және партиялық бақылау мүшелерінен арнайы жұмыс тобы құрылды олар жақында зайсан ауданына арнайы барып істің мән жайын жан жақты зерделемек